тіршілік көзі. Кең байда, әсем орманда сан түрлі жануарлар тату-тәтті өмір сүріпті. Бұл орман ерекше еді. Мұнда сыңғырлаған өзендер, жайқалған гүлдер, аспанмен таласқан биік ағаштар бар болатын. Әрбір тіршілік иесі осы табиғаттың бір жері еді. Бірақ бір күні аспанды қара бұлт торлап, жаңбыр тамшылары жерге баяу төгіле бастады. Бұл табиғаттың тынысы еді. Қандай тамаша күн! Қарашы, жаңбырдың әрбір тамшылары жерден емдеп жатыр. Бұл тамшылар жай ғана су емес, бұл өмірдің өзі. Жаңбыр жауса, жер тыныстайды, өсімдіктер қайта тіріледі, табиғат жанарып барлығы теңестіреді. Ой, тағы да жаңбыр ма? Көңіл күйім мүлде жоқ. Не жүгіре алмаймын, не ойнай алмаймын. Бәрі дымқыл, бәрі көңілсіз. Қоя, сен неге бұлай ойлайсың? Жаңбыр табиғаттың ең үлкен сыйы ғой. Маған мұндай сыйдың керегі жоқ. Күн шықса болды, жарық, жылы болса бәрі жақсы. Қоян, сен де өзіңнің көңілді ғана ойлап тұрсың. Ал табиғаттағы басқа тіршілік иелерінің ойладың ба? Мен ағаштың басында өмір сүремін. Жаңбыр жауса, ағаштар нәр алады, жапырақтары жайқалады. Сол ағаштар менің үйім, қорегім, қорғаным. Егер жаңбыр болмаса, ағаштар қурайды, жаңбыр өспейді. Сонда мен қалай өмір сүремін? Дұрыс айтасың сен. Қоян, ойланып көр, мен үлкен аңмын. Бірақ мен де табиғатқа тәуелдімін. Жаңбыр жауса өзендер толады, шөптер өседі, шөпсіз жануарлар аш қалады. Су тек ішу үшін ғана емес, су бүкіл тіршіліктің негізі. Жоқ, мен бәрді сенбеймін. Маған жаңбыр ұнамайды. Сәлем, достар. Мен кішкентай ғана гүлмін, бірақ менің де өмірім бар. Мен күннің нұрында, жаңбырдың суын да қажет етемін. Сусыз мен өмір сүре алмаймын. Қоян, мұнда біз тәжірибе жасап көрейік. Сен осы гүлді ал. Бұл саған аманат. Сен оған қарап, өз шешімді шығарасың. Жарайды, мен оны сақтаймын. Мен бір гүлді суарамын, ал сен екіншіне су құйма. Сонда шындықты өз көзімізбен көреміз. Келістік, көрейік. Күндер өтті, уақыт өз ағысымен жылжи берді. Табиғат өзгермейді, ол өз заңымен өмір сүреді. Бір күн күн сайын су ішіп, жайқалып өсе берді. Ал екінші күн сусыз қалып, біртіндеп әлсірей бастады. Кірпі, қарашы, менің гүлім қурап қалды, жапырақтары түсіп жатыр. Сен оны не істедің? Мен су құймадым. Сусыз өмір жоқ. Мен шөлдедім. Мен өмір сүргім келеді. Мен жаңбырмын. Мен жерді нәрлендіремін. Өзендерді толтырамын. Тіршілікке жан кіремін. Мен күнмін. Мен жылу мен жарық сыйлаймын. Бірақ жалғыз өмір сыйлай алмаймын. Біз бірге болғандықтан ғана табиғат гүлденеді. Бірлік бар жерде тіршілік бар. Мен түсіндім. Мен қателеспін. Су болмаса өмір болмайды екен. Мен енді суды қадірлеймін. Табиғатты қорғаймын. Әр тамшы құндан. Табиғатты қорғау біздің міндетіміз. Біз табиғаттың бір бөлшегіміз. Елестетіп көріңдерші, егер бұл әлемде мүлдем су болмаса. Мен қурап барамын. Ағаштар жоқ. Өзендер құрғады. Жоқ, бұлай болмауы керек. Бір тамшы үміттің белгісі. Біз кейде табиғатты түсінбейміз, судың қадірін білмейміз. Оны босқа ағызамыз, ластаймыз. Бірақ біз бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Су бұл жай ғана сұйықтық емес. Бұл өмірдің бастауы, бұл болашақтың кепілі. Егер біз бүгін табиғатты қорғамасақ, ертең кеш болуы мүмкін. Табиғатты сақтау, бұл тек міндет емес, бұл
saqlayın. Su var жерде өмір бар. Saqlayın, қорғап баршамыз. Табиғатты қорғау біздің ортақ арманымыз.